Дилара Абдыхалықова Қосым Пшымбаев атындағы Тау-кен техникалық колледжінде хатшы болып жұмыс істейді. Студенттермен бірге ол қан тапсыруға келді. Ақтөбедегі ланкестік оқиғалар салдарынан жарақат алғандарға көмек көрсету мақсатында. Менің қаным жарап атыр екен, көмек болады деп сенемін. Алда амандық болсын бәріміз. Таңғы сағат 10-нан бастап қан орталығында үлкен кезек орнады. Студенттердің соңынан бірінші электр станциясының қызметкерлері келе бастады. Станция қызметкерлері қаза тапқандардың туғандарына көңіл білдіріп, станцияның бас директоры Рысхан Сламбаевтың қаза болғандардың отбасыларына бір күндік жалақы көлемінің 25%-ын аударуды қолдады. Бұл сома 2 миллион 355 320 теңгені құрайды. Евгений үшін қан тапсыру шарасы 6-шы рет өтіп отыр. Осыған дейін ол дәл осылай қан тапсырып, өз әріптестерінің өмірін аман алып қалған. Мы считаем, что это общее. Біз барлығымыз ақтөбеліктердің қайғысына ортақтасамыз. Бұл қайғы ортақ деп есептейміз. Ерікті түрде қан тапсыру шарасының өтуіне мұрындық болған жергілікті әкімдік. Барлық ұйымдастыру жұмысты ішкі саясат бөлімі мен конфессияаралық қатынастарды талдау және дамыту орталығы мойындарын алды. Осылайша екібастұздықтар зардап шеккендерге көмектесуді шешті. Жаппай қан тапсыру шарасы президенттің жарлығы бойынша жарияланған 9-шы маусым ланкестік оқиғалар кезінде қайтыс болған ақтөбеліктерді жалпыұлттық аза тұту күніне байланысты іске асты.